Саламатсыздар ма, балалар? Отырыңыздар. Балалар, бүгінгі жаңа тақырып бастау үшін мен мынадай сіздерге допқа сурет салып келдім. Неге ұқсатып тұрсыз? Бұл микро, дұрыс, ядро. Микро әлемді құрайтын ең ұсақ бөлшек ядро, өте жақсы. Ядро екенін қайдан таныдыңыз? Өте жақсы. Біздер сонда осы тақырыпты 7-ші сыныпта, 8-ші сыныпта танысқан болатынбыз. Яғни, иә, ол бізде атом күрделі бөлшек деген тақырып. Жаза қойыңыз. Параграф 1. Атом күрделі бөлшек. Балалар, бүгінгі сабақта мақсатымыз атомның нуклондар мен электрондардан тұратын күрделі бөлшек екенін білетін боламыз. Негізінен біздер онымен таныстық, жаңа айттым, білеміз. Ары қарай білімімізді шыңдайтын боламыз. Сонымен қатар атомның құрамындағы протондар, нейтрондар, электрондар сандары өзгеріске ұшыраған кезде атомда қандай өзгеріс болады, сонымен танысатын боламыз. Енді бүгінгі тақырыбымызды толықтай жақсылап түсіну үшін мына TOEIC білімнен бейне баянды көруіңізді сұраймын. Тамашалайық. Бізді қоршаған әлем атомдардан құралған. Демалатын ауамызда, жерде, тіпті өзіміздің денемізде атомдардан тұрады. Атомдар кезіндегі материалдың кішкентай құрамдас бөлігі. Және олардың жиынтық құрылымы бізді қоршаған ортаны құрайды. Иә, балалар. Атом ядромен неден тұрады? Электроннан тұрады. Ал протон мен нейтрон? Ол нені береді? Ядроны береді, дұрыс. Сонда былай айтамыз, атом неден тұрады деген кезде ядродан. Ядро қалай зарядталған? Ядро... Дұрыс, оң зарядталған. Неліктен ядро оң зарядталады? Протон оң зарядталған, ал нейтрон зарядталады. Өте жақсы. Я, протон оң зарядталғандықтан ядро оң зарядталады. Және оның сыртында нелер жүреді? Электрондар. Мен былай салайын, себебі электрондардың белгісін біздер осылай жазамыз, да, жазғаннан көрі. Енді сонымен ядро неден тұрады? Протоннан. Протонды П деп белгілейтін едік, есіңізде ме? Және ол оң зарядталған. Және неден тұрады? Нейтроннан тұрады. Нейтронда заряд бар ма? Жоқ. Заряд нейтронда жоқ, да? Изотоптың айырмашылығы неде? Нейтрон санында. Түсіндіңіз бе? Нейтрон санында. Түсінікті ме, балалар? Енді сіздерге атом құрастырып үйретем, сосын сіздер өздеріңіз құрастырасыз, жақсы ма? Атом құрастыру, мысалға, балалар, қараңыз, мына жерде манағы сол литийдің атомын құрастырайық. Литийда неше протон бар еді? Протон неше еді литийда? Үш. Үш, біреу. Қараңызшы, біреу салып едім, бізде не деп тұр? Сутек деп тұр. Сутекте бір протон бар, ол бізде химиялық элемент атом, яғни сутекті беріп тұрды. Екеуі қосып едім, гелий. А бізге болды керек литий. Мен литийді құрастырамын, қалғанын өздеріңіз құрастырасыз. Литий. Литийда неше нейтрон бар? Төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Енді менде электрон жоқ, сондықтан ол ион болып тұр, көрдіңіз ба? Электрон жоқ қыды, да? Ода неше электрон болу керек? Жеті. Солай ма? Әрине, үш электрон болу керек. Қараңызшы, не деп тұр? Нейтрал атом деп тұр. Бейтарап атом, да? Заряды жоқ атом. Сонда атомның өзінде заряд жоқ, көрдіңіз ба? Егер қараңыз, литий байланысқа түссе, химиялық реакцияға түссе, мысалға хлормен, ол өзінің бір электронды не істейді? Әлде хлордан электрон тарта ма? Беріп қоятынаны біреуге берсе, неге айналады? Ионға айналады. Жаңа не болып тұрды, осыған дейін электроны бар кезде? Бейтарап атом болып тұрды. Электронды беріп қойды, ионға айналды. Түсіндіңіз бе? Және мына жерде атомдық массасы литийдің неше деп тұр? Жеті деп тұр. Балалар, Бор ұсынған планетарлық модель бізде осылай. Сосын кванттық модель бойынша, мына негізінен атомның құрылысын рентген сәулесіне түсіріп қараған кезде, мына бұлттары осындай болып көрініп тұрады екен. Енді сіздер алдарыңызда планшет бердім ғой. Содан атом құрастырып үйренейік, балалар.
изотопты да анықтауға болады. Изотопты. Сіздерде планшеттен изотопты қоса қойындар. Анықтауды қазір мен біреуін көрсетем, сосын қалған өздеріңіз жасайсыңдар. На жерде, балалар, қараңыз. Бізде табиғатта сутектің негізінен 3 изотопы бар. Сутектің 1 протоны болған кезде, ол проти деп аталады. Проти. Егер нейтронды қоссақ, қараңыз, атомдық массы 2-ге тең болды, ол бізде не болады? Дейтерий болады, да? 3-ге тең болған кезде, ол третий изотоп, да? Ол бізде тұрақсыз, радиоактивті, ыдырап кетеді. Жаңа тұрақты болған кезде, мына жерде қараңыз жазылып тұр, stable деп, да? Тұрақсыз болғанда, ол орнынан қозғалып, яғни ядросының массасы артқасын, тұрақсыз екенін көрініп тұрды. Және қараңыз, мына жерде сутектің екі изотопы, яғни дейтерий табиғатта 0.10-115% кездеседі екен. Ал мысалға біреуін алып тастасақ, тағы да сутектің атомдық массасы 1-ге тең, яғни судың құрамында бізде осы судың құрамында осы проти да болатын. Оның массасы табиғатта өте көп кездеседі, 9885% құрайды екен. Өте көбі табиғатта осы. Бұлар бізде нелер, балалар? Изотоптар. Көміртектің изотоптарын қараңыз. Көміртекте неше изотоп бар? Пайыз 99.18%, 10.15% құрайды деп тұр, иә? Магнийдің орташа салыстырмалы атомдық массасын есептеңдер дейді. Ол есепті мына жерде шығарылу жолы көрсетілген. Мысалға 24-ті өзінің пайызына көбейтесің, 25-ті өзінің пайызына көбейтіп, қосып орташасын шығарасыңдар. Енді дәл сондай есеп астында 4-ші есепте берілген. Қазір мен біреуін шығарып көрсетем, қалған сіздер үйден шығарасыңдар. Бір тапында алыңыз. Мына не арқылы шығаруға болады қазір тағы да осы программа арқылы есепті. Қалай шығарасыңдар? Қараңдар. Мысалға, немесе бізде магний қода беріліп тұрған. Магнийді алайық. Магнийді мынандай етіп, мынау изотоптары табиғатта түстерімен берілген. Түстерінен айырып аласыз да, қайсы көп таралғаны, немесе мына жерде пайызы тұр. Мысалға, магний 24-ші 78.99%, магний 25-ші изотоп 10%, магний 26-ші ол 11% деп тұр ғой. Соны бізге есептеп берген орташа атомдық массасы неше? 24 деп тұр. Дәл осылай екінші есепте, мысалы, кремнийді қарайық. Кремнийдің табиғатта, ол бізде 4-ші есепте көрдіңіз ба? Әсі кремний бізде міне. Қараңыз, бізге автоматты түрде есепті шығарып береді. Кремнийдің 28-ші изотопы 92.223. Кремний 29-ші 4.685. Кремний 30-ші 3.92% құрайды екен. Және олардың барлығын қосып есептеп шығарған кезде салыстырмалы атомдық массасы неше екен? Қосқанда 28. Оны бізде периодтық кестедегі химиялық элементтің атомдық массасына сәйкес келеді, да? Түсіндіңіз бе? Түсінікті болса, балалар енді сергіту сәтін жасайық, арт жаққа барып, осы тақырыпқа байланысты сергіту сәтін жасауым келіп тұр сіздерге. Енді сіздер сыныпта қазір нешеусіңдер? 11, да? Бізде 11 электроны бар, қай химиялық элемент? 11 электроны бар. Натрий. Натрийдің атомының құрылысын салып, электрондар болып айнала қойыңыз. Бірінші қабатта неше электрон тұрады? 2. Тұра қойыңыз. Бірінші қабатқа 2. Үшінші қабатта неше электрон тұрады? 6. Солай ма? Екінші қабатта? 8 ғой әрине. 8. Сосын сыртына? Сыртына? Біреу ғой. Да? Бәріміз 11-міз ғой. 8 тұрамыз да, сыртына біреуіміз тұрамыз да. Электрондар құсап айналамыз. Айналамыз электрон. Натрий, бір электрон. Айналыңдар, балалар, электрондар сияқты. Иә, Дилназ бірге айналамыз. Дилназ бізде сыртындағы бір электрон болып тұрсын, да? Дилназ, егер балалар қараңызшы,
Егер байланысқа түскен кезде мына сыртындағы бір электронды алсақ, сіздер неге айналасыз? Ионға, да? Дұрыс, плюс ионға, катионға айналасындар, да? Жақсы, отыра қойындар. Қағаздың жоғары жағына өздеріңіздің аты жөндеріңізді жазыңыз да, орындай қойыңыз, да? Болды, планшет жинап қойындар. Бұл енді қажет болмайды. Қазір мен сіздерге жауабын шығарам, тексересіңдер. Әркім өзінің жұмысын тексереді, сосын мен қағаздарын жинап алып бағалайын. Қай заттар атомдардан тұрады дегенде балалар кез келген материяға білесіз ғой, да? Қате жіберген болсаңыз қараңыз, белгілеңіз, оның дұрыс жауаптары. Атом массасын 99% не құрайды? Ядрода. Атомның барлық салмағы ядросында орналасқан. Атомның ішінде болатын бөлшектер протондар, нейтрондар және электрондар. Атомдағы протондар саны әрдайым тең электрондар санына. Ядроның құрамына кіретін бөлшектер? Атомдық сан деген ол протон саны, да, немесе? Құрамында 8 протоны бар. 8. Белгілі бір элемент атомның қайталанбайтын қасиеті ядродағы протон саны. Протонды қосқан кезде жаңа жұмыс жасаған кезде байқадыңыз ба, басқа элементке айналды, да? Басқа элементке айналды. Енді тағы да әрі қарай сабағымызды бекіту үшін мынадай ойын ойнап жіберейік. Кім тақтаға шыққысы келеді ойын ойнауға? Нұметолла келе ғой. Мына жерде осы элементті тап деп тұр саған. 8 протоны бар, 10 нейтроны бар, электроны 8 дейді. Ол бізде оттек, баса ғой. Ол нейтрал атом ба, ион ба дейді. Қалай ойлайсың, ол атом ба, әлде ион ба? 8 протоны бар, 10 нейтроны бар, электроны 8. Протон мен электрон бір-біріне тең, өзгермеген. Бейтарап атом. Тексеріп көр. Дұрыс, келесі. Басып көр. Дұрыс, да, балалар? Молодец, жарайсың. Керемет, барлығы дұрыс жасап келатыр. Ешқандай қате жіберген жоқ, да? Молодец, жарайды. Так, енді балалар, сіздерге үйге тапсырма. Электрондардың солтүстік шұғыламен қандай байланысы бар деген сұраққа жауап іздеп келіңіз. Яма? Сосын осы параграфты оқып келесіңдер. Тақырыптың соңындағы 4-ші, 5-ші, 6-ші есептерді шығарып келеміз. Енді балалар, кері байланыс жасау үшін маған WhatsApp желісі арқылы өздеріңіздің сұрақтарыңызды жаза қойыңыз. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.